Мектеп оқулығын қалай электронды жүктеп аламыз? Ол үшін Google-ге оқулық кезетте жазамыз. Оқулық кезетте жазғаннан кейін электронды учебники Казахстана деген үстін басасыздар. Басқаннан кейін бізге оң жақ бетте сыныптар, сол жақ бетте оқулықтың тізімдері тұр. История Казахстанда басамыз. Басқаннан кейін бізге сынып керек. 8-ші сыныпты таңдайық. 8-ші сынып шықты. Сіз бұл кітапты өзіңізге жүктеп аласыз, болмаса онлайн түрде оқи аласыз. Өзімізге жүктеп алайық. 9 секунд уақыт береді. 9 секундта жүктеліп сізге түсіріп береді загрузкаға. Бізде жүктелді. Міне бізге оқулықты жүктеп берді. Ішіне керегі тақырыптыңызды оқып алсаңыздар болады. Егер де сізге ақпарат пайдалы болса, менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.